кейінгі шеберім, жан әке, жан жүрегім. Самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тірегім. Қалдырмас аязға, ызғарға, алыбым асқар тауым. Жан әке, қасымда сіз барда, арайлы әр таңым. Әрқашанда биік көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам. Қасиет киеннің шыңына арнадым алғыс тағзым. Еш мектеп жете алмас құнына, ең мықты ұстазым. Аңсайды ұлына әр әке, елде жоқ бақ қонғанын. Жетеді мен үшін жан әке, сөздей ақ болғаным. Әрқашанда биік көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам. Әрқашанда биік көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам. Алладан кейінгі шеберім, жан әке, жан жүрегім. Самғасам күш қуат демеуім, сүрінсем тірегім. Қалдырмас аязға, ызғарға, алыбым асқар тауым. Жан әке, қасымда сіз барда, арайлы әр таңым. Әрқашанда биік көретін мен басқадан. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам. Менің әкем, менің әкем ең жақсы адам.